Жеңіс қастерлі сөз. Оны сан миллиондаған адам 1418 күн минуттап, сағаттап сарыла күтті. Оңайлықпен келген жоқ. Жеңіс жолында қаншама асыл азамат ажал оғына байланды. Қаншасы жаралы, мүгедек, кемтар боп оралды. Тарихты парақтап келіп жіберсек, соғысқа 61 мемлекет, демек жер жүзі халқының 80% қатысты. Сұрапыл соғыс 40 елдің жерінде жүріп, 110 миллион адам әскерге алынған дейді тарих. Ал осы соғыста қаза тапқандардың саны 55 миллионнан асып жығылады. Ресми дерек бойынша оның 10 миллионы фашистер, 27 миллионы кеңес жауынгерлері болған. Соғыс туралы ақиқат пен аңыз көп. Сол ақиқатты аршып, аңызды сырғып шертсек, бүгінгі эфирімізге сыймас. Қазір елдің қиыр-қиырында тойланған жеңіс мерекесін бірге көрелік. Жеңістің 69 жылдығы елімізде жан-жақты аталып өтті. Сырғалқы тағзым алаңына жиналып, қан майданда ерлікпен қаза тапқандарды еске алды. Бабалар ерлігі ұрпаққа аманат деп аталған салтанатқа соғыс ардагерлерінің ұрпақтары қатысты. Олар отан қорғау жолында шейіт болған боздақтардың қайсарлығын, өскелең ұрпаққа өнеге ететін игістерді 9 мамыр күні ғана емес, жыл 12 ай бойы дәріптейміз деп келісті. Отан үшін мерт болғанды таныппын. Олар да ұмытпайды қалық бұл. Ерлік даңқы еш қашанда өшпейді. Батырлардың жүрегі от боп жаныпты. Жыл санап қатары сиреп бара жатқан майдангерлерді құрметтеу өскелең ұрпақтың асыл парызы. Бүгінгі бейбіт күн сол аға буын өкілдерінің өшпес ерлігінің арқасында орнаған. Осы пікірді берік ұстанған теріскейдегі жастар жеңіс күні мәңгілік алауға 10,000 тал гүл шоқтарын қойды. Айналайын қарақтарым, мынау ғимараттар, мынау халықтар, мынау тұрмыстар, осының бәрі сендердің ата бабаларыңның, аналарыңның еңбегі. Жеңіс күні Тараз тұрғындары достық алаңындағы соғыс жылнамасы атты сахналық көріністі тамашалады. Оңтүстік әскери қолбасшылығына қарасты бөлімше сарбаздары сап түзіп шеру тартты. Олар әскерде өздері меңгерген орыс тәсілдерін паш етті. Мереке соңы әскери әндердің концертіне ұласты. Ел бол, қатарға отыратын заман бұлар мекендемек, балалар танышылығын берсін, заманын берсін, осы көрген жақсылықтарды көре беріңдер айналайын. Ал Талдықорғанда аймақ басшылары мен ардагерлер мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, сұрапыл соғыста хабарсыз кеткен жауынгерлер рухына тағзым етті. Алаң маңына сарбаздардың қосына тігіліп, ардагерлер солдат ботқасынан дәм татты. Мерекелік шараға қатысқан қариялар жас ұрпаққа бата беріп, ел ертеңіне береке тіледі. Мұндай қиыншылық ондай мәселе сұрапылды бала шағаларымызға бермес. Бала шағаларымыз енді осы заманның бейбітшілік күннің шуағында өмір сүріп жүре берсін. Шымшаһардың тұрғындары орталық көшелерде мәңгілік даңқ шеруін ұйымдастырды. Олар соғыстан оралмаған боздақтардың суреттері бейнеленген тақтайшаларды көтеріп шеру тартты. Екінші дүниежүзілік соғысқа оңтүстік өңірінен 140 мыңнан астам жауынгер аттанса, солардың жартысынан астамы қайтып оралмаған. Із-түссіз жоғалғаны бар. Өмірден осындай бір бейбіт күннің керемет сәттерін көре алмағаны бар. Тіпті артында ұрпағы қалмағандар қаншама. Орталық Қазақстанда ардагерлер мерекелік шараға жиналған қауымға естеліктер айтты. Өз кезегінде жергілікті билік әскери техникаларын көрмесін ұйымдастырып, жас сарбаздар майдандағы көріністерден қойылым сахналады. Мерекелік шара жергілікті өнерпаздар мен эстрада жұлдыздарының концертіне ұласты. Әрбір атылған 10 оқтың 9-ы Қазақстанның өндірген мысынан жасалған Қажымқан батыр өзінің қаржысына самолет сыйлады. Біздің осындай жерде көрсететін ерліктеріміз ол. Жеңіс мерекесіне арналған шараларда ақтөбеліктер бір мезгілде 7-1 алаңда атап өтті. Орталық алаңда Ақтөбе батырлар мекені атты қойылым көрсетілді. Арнайы тартылған дастарханнан дәм тартқан қарт сарбаздар өздері қауқылдасып бір жасап қалды. Қанша қан төгілді, қанша өмір қиылды, қанша бозбала соғыста опат болды. Мұндай соғыс еш уақытта болмасын, бейбітшілік өмір болсын. Қостанай облысынан соғысқа 73 мың адам аттанса, соның жартысына жуығы майдан даласында мерт болған. Қазір көзі тірі ардагерлер саны 200-ге жетер жетпес. Жеңіс күні мұнда да ардагерлердің құрметіне мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Ал шеруге шыққан қала тұрғындары 200-ге жуық майдангерлердің суретін алып өтті.
Бірліктің арқасында, ынтымақтың арқасында жеңісті жеңіс. Соғыс болмасын, біздің көргенімізді, біздің беретімізді көрмесін, еліміз аман болсын, отанымыз аман болсын. Жалпы жеңіс күнінің қатары сиреген қарттар үшін мән мағынасы қашанда маңызды. Сондықтан оның қадірін қазіргі ұрпақ мәңгілік бағалауы тиіс. Айбек Қобдабай, Апта.кз.